Түркістан қаласында 5000 орынға арналған мешіттің құрылысы қарқынды жүруде. Өзбекстан Республикасының Түркістанға тарту еткен құлшылық үйінде әрлеу, монтаждау, электрмен қамту жұмыстары атқарылуда. Осы орайда облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев шаһардағы құрылыс нысандарының жай-күйімен танысып шықты. Өңір басшысы Түркістан қаласы Яссы көшесі бойындағы желелік саябақтың құрылысы барысын бағдарлады. Бұл ретте 11 гектарға орналасатын саябақты жыл соңына дейін тапсыру жоспарланған. Бүгінгі таңда абаттандыру, аяқ жолдар мен веложолдар салу, көшет отырғызу және каналын жүргізу жұмыстары 100% аяқталып отыр. Сонымен бірге Түркістан қаласындағы Керуен сарай тұрғын үй кешенде де құрылыс қарқынды. Бұл нысанда 500 адам жұмыспен қамтылған. Ал баспана құрылысына келсек, биыл қыркүйек айында іргетасы қаланған үйлер 2022 жылы көктемде беріледі деп жоспарланып отыр. Сондай облыс әкімі бастаған топ Бекзат Саттарханов атындағы спорттық сауықтыру кешендегі қарекетті де шолып шықты. Түркістан облыстық олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің реконструкциялау және 320 орындық қосымша ғимаратының іргетасын қалау, бірінші қабаттағы тірек қабырғасын тұрғызу жұмыстары 100% аяқталып отыр. Құрылыс және монтаж жұмыстары жобаға сәйкес орындалуда. Бұл нысан 2022 жылы пайдалануға беріледі. Спорт ғимаратының құрылысын сапалы жүргізуді тапсырған Өмірзақ Шөкеев жауаптыларға бірқатар тапсырма берді. Шапағат Уәлиханқызы, Ермек Бекзатов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.